Так, барыңызға ассалам алейкум. Азыр мен почтаға баратам, почтадан посылка алғаны. Үгі доставка қылдырайын десем, 100 рубль екен, бірақ наличи беріш кеткен, как наличи жоқ болғандықтан, аз өзім баратам. Да, өте суық ешек, прохладный прям ветер. Азырле жаңғыр жағып кетті. Где-то 10-15 күннен бері шындай суық болады. Ну, практически, да, жайдели болу лек. Постоянно то прохладно, то, ну, да, зык погода болу лек, да? Аз бұрса уже келіп қалдық, деяқты аз. Азыр без маски, еште қағылып еді. Если, честно, уже маска там уже устала. Везде маска. Очередь. Так, что-то России, как обычно, без маски нельзя. Так. Маска там, пусть кто-то ус. Так, Версалды, Башкористан дан билет. А с другой Арганда, Барсетен. Так, дар, ссылочка на Алдым. Бұрса ачайын. Так. Та-дам. Бұтырып. Ондай иман деген кепка заказ қылған. Шындой елекен. Аппақ болчу, бірақ. Бұл камера ағандай көрінеді, бірақ. Жақшы ле. Так, қолым мүмет бөлі ола, қолым кез олғам. И платьишка жақта. Чуқара қалекен, мен атайын вис, ой, әмедеп жүрген. О, мұндай мемесімен мағат жағат резинкасы менен абдан удобный. Асыр болына емесімен күрстім. Азыр маға ұшындай ғып шығарқандар абдан жағып қалды. Кейін баланы карантеткенге дағы абдан жақшы. Красота. Аз кейіп ана көрістім. Так, мен ойлығым, менен ондай көнек қалғам. Тоже Қырғызстаннан заказ қалғам бұны. Кружевасы менен азыр абдан модына бұлар. Тоже мұна. Резинка, абдан удобный. Бірақ бұл жылу материал. Мне ол түкен мұнқы. Мен шындай материал ғой десем, көрсе бұл штапель емес, клен деп қой, қандай деп қой. Если честно, қыздар материалды да көп не разбирайте түрмейм. Аз кейіп көрсті. Так, бұныққы Ухтишка дейді, бренд. Бренд Ухтишка. Бірінші жолы көріптім. Шында еме бар кен. Көрінші менікі сынаттықы кейіндер. Ал еме бұны болса, емеден заказ қылым. Турецкі деді. Емін көріпіз кейіп қандай. Так, қыздар мұна. Маға айуай жақты. Месін кішіне гестертіш керек кен, кішіне ұзым. Кішіне емес, тажы 1-2 сантиметр дейм, не қашы салдырыш керек. Мяғымда тоже, месінде резинка кен, бел жағымда. И варынан моғы мен азыр варатниктерді абдан өметіп қалдым. Көріншісі, дайме варатниктер болшы азыр. Құдаға шүр, кішіне мұяққа чейін кен болжайтсын, дай стой керек. Месін жауатты мен. Барынан мен мұяқтағы мелер жағат резинкалар. Так, азыр кепканы. Кепка. Так, чатым кішіне түшіліп. Кепканы қарасы, қызылы да бар болшы. Бірақ мен ақ сөйті тандағам. Не қашы жақ шілі. Шілі көйнікті мұғы розвай... Мен салым көрдім. Тоже. Жақсы көрінеді.
Так, на кепка жакынырак. Дай. Качествосу деле жакшы дай. Пока. Ана буну бир жугандан кийин албетте билинет кандай болору. Азыр бары. Орусча айтканда устраивает меня. Жакшы. Так ашы. Кага алдамырак кандай десем да легкий полезныйрак болгон тамак деп коеюн жасайбыз. Мындай типа летний эме. Так буга кабачки үйдө үч штук бар экен. Ушуну бир эме баклажан. Аз баклажанды суугачылап коюш керекпиз, чтоб горечин алганга. Так чеснок эме бирөөнүлө кошом. А силер өзүңөрдүн эмеңер так карап кошсоңор да болот. Если сого көбүрөөк болсун десе десеңер анда эки штук кошсоңор болот. Помидор и еще эме кошом. Пияз кичинекей перец болгарский и капуста. Көчөгүнү мен да жасагам, мына өзүңөр көргөндө буга көчөгүн мен бирок сайвис да кошком. Абдан дамдолду. Мыякта болгарский эмес, эме көп, баклажан көп. Бүгүн аз дагы кичине мультиваркага жасап коюн атам. Силер каалаган эмеңерге туштатсаңар болот. Хоть скорткага деле курбайсыңар, суу куюп эле салып-салып анан туштатып коесуңар. Азыр анда жасайбыз. Буюрса, кайсы торт жазайын деп аткам, буюрса кандай торт жасайлык, ошону комментарийге жазып койсоңуздар. Буюрса, бир-эки күн ичинде продуктын алып келип, анан албетте жазайбыз. Мен инстаграмыма да подписка кылганды унутпаңыздар. Инстаграмда торттордун рецепттери абдан көп. Кирип, подписаться кылып, ушул жакта карасаңыздар болот. Ал эми бул ютубка биринчи видео болгондуктан буюрса ушу силер айтканыңар менен торт жасайм. Дай насип кылса. Так, азыр овощтордун баарын ачып алып, буга силер сосис, сависта кошсоңуздар болот. Азыр менде үйдө жок экен, ошондуктан савист кошпойм. Так, эми баклажанды туура алабыз. Баклажанды азыр турап, сразу муздак сууга тузду сууга бир 10-15 мүнөттөй коюп коебуз. Өзүңүздөр формада курасаңыздар болот. Так, айттым бака уже туз коштум. Азыр салып коелук. Азыр буюрса бул бизге болсо менин балдарым вообще овощи жебейт, ошондуктан аларга өзүнчө эмен пишир берем. Бүгүн вообще мен өзү манты жасайын дегем, бирок саат уже 7-8 мүнөткөн өткөндүктөн мантыга жетишпейм. Ошондуктан азыр даяр пельмени бар. Даяр пельмени силер балдарыңар жейби, например, магазиндикин мен көп жакшы жей беришпейт. Постоянно мен колго түйгөндүктөн ошо кээ бирде баягы бир айда бир жолу магазиндикин халяль деген жакшы фирма ошонун алып пиширип берип турам. Дамдуу дам. Мына капустаны уже туурап алдым. Азыр чеснокту деле бул өзүңөр каалагандай алып бөлсөңөр болот, бирок мен чоң-чоң болсун өзүм жакшы көрөм чеснокту, ошондуктан чоң-чоң эле бөлүп басым улан тазалайын. Бул менин колум карап эле болгон, колум кесип алган. Таза эле пластилин одноразовый. Не переживать такой бог. Да, кандай тамактарды жазайлык чогуу. Жазсаңыздар болот албетте эмеге комментарийдин астына. Буюрса
если бельсем, колман гельсе. Бітке жазайып шығым. Мен бұрок көбінші, мұндан екі айым бұрын, азыр пока кішіне денсаулыққа байланышты. Азыр көп қылба қалдым, екі айым бұрын жұмасына бір екі жол алдығайын. Екі жол постоянно сладости жазатшымын, торт арғандай нәрселер жазап, шо инстаграмға. Кегізіп тұрамын, да? Кегізіп тұрчымын. Азыр шо кішіне денсаулыққа байланышты. Жазағанға дағындай. Ал жоқ, и тапқанға да ұндай жылайын жоқ болды, мына емене баштады. Так, ана бұл саламыз. И пияз. Пиязды дәле, жылайын. Сосыңызда жоқ, гелер пиязды көп жақтыру дейді, шынықтан пияз дәле не обязательно. Мен тоже жартысын да салам. Өзімді көп жақтыру дейді пиязды. Нан помидор. Так, помидор тағы. Жоғыз. Ертең бұйырсан да манты жазайлығы. Так, қалдық. И кабачки. Қыздар барын салдым. Бұны азы пельменге қойып қойдым. Әме... Туз тап тұрып, туз. Перец, соль іштеке салбайым. Ой, кішінде оған. Перец, соль іштеке салбайым. Так, вот туз болады. И азыр баклажанды салайын. Аз баклажанды кішіне да қойып тұрайын. Так, бисмилла деп тұрып. Так, болды. Аз кішіне бірек мүмкін баклажан салайын. Нечінде енді кішіне... Құрсындағы ашылып қалбас үшін. Так, азыр мен жанағы саат 12-лерді үштен көн бойынша жүрім. Азыр жұмыртқа менен гречка құрып жейін ұтам. Гречка бұшыққан бар, даяр. Анан жұмыртқа құрсағабдан ашты. Так, на өмеге соусына пияз менде томатты құрып ұтам. Құрсағы құрып ұтам. Так, мынаки болды. Аз қайнап шыққанда пельменді салып қом. Мына болды. Кетір өзім оливкіні айвай жақсы көрем. Сондықтан күніне почти оливкі жеп тұрам. Мол фирманы қардан жақсы. Так, қыздар, мына пельмен бұшқан уже біз жеп. Құрсақ тойғызып. Тағы шыраз отырамыз. Барыңыздан тамағы тәтті болсын. Так.